Барлықтарыңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге бүгін біз сегізінші сыныптың ағылшын тілінен номер 1 БЖБ-сының 4-ші тоқсанға арналған БЖБ-сын бастайтын боламыз. Ал ендеше көп сөзбай бастайық. Summative assessment for the unit fruit and drink. Яғни БЖБ сор дейді ғой. Жалпы БЖБ бізде екі тапсырмадан тұрады. Бірі reading, екіншісі speaking. Reading тапсырмасында сіздерге осындай өте көптеген кішкентай шағын жазылған мәтіндерді береді. Осы мәтіндерді сіздер оқу керексіздер. Одан кейін арнайы сұрақтар мен тапсырмалар беріледі. Сол тапсырмаларды орындайсыздар. Ал ендеше бастайық. The first task. Task 1. Read the text and answer the questions. Кешіріңіздер. Өте бастапқы тапсырма. Жалпы барлық мәтінде eating out. Are you looking for somewhere special to go this weekend? Do you want to try something new? Check out one of these hot new restaurants. Айтып тұр. Осы аптаның соңында сіздер қандай да бір жерге бару жоспарлап жүрсіз бе? Сіз қандай да бір жаңа жерді көргіңіз келе ме? Демек, осы парақты, осы жердегі ресторандардың тізімін оқып шығыңыз дейді. This week top recommendations. Яғни сізге рекомендуемые, топовые ресторандарды берген, осы ресторандарды оқып, астындағы тапсырмаларды орындаймыз. Бірінші ресторан бізде Last Days of the Raj. Мен барлық ресторандарды оқып дыбыстап кетемін. Ендеше бастайық. A centrally located Indian restaurant perfect for eating before or after a cinema or a show. In summer, enjoy your meal in this beautiful garden. The most popular dishes are lamb and chicken cooked with milk, medium or hot pieces. For brave customers, there is extra hot. Құрметті оқушылар, сіздер беріліп тұрған кішігірім шағын мәтіндегі әрбір ресторандардың сипаттамаларын өздеріңіз үшін оқып алуларыңызға кеңес беремін. Ал дәл қазір мен тапсырмаларды оқып аударып бастаймын. Бізде ең алғашқы тапсырма ол write the correct letter. One restaurant is extra. Яғни бір ресторан бізде артық болып тұрады. Және де мына жерде біз жазу керек. Яғни мына жерде ресторандарға сипаттама берілген. Сол сипаттамаларды біз осы жерде толтыру керекпіз. Қай ресторан қандай екенін. Яғни мына жерде әрбір әріпке, мысалы A әріпінде The Woman Tree деген ресторан, мысалы E әріпінде The Chocolate Box деген ресторан. Осы ресторандарды толтырамыз. Мына жерде B and G болады. Ең алғашқысынан бастайық. Which restaurant serves hot and sticky food? It's F. F begins the last days of the Raj. Екіншісі. Which restaurant only has desserts and a sweet? It's E. The chocolate box. In which two restaurants can you listen to some great music? It's B. Your local cave. And G. Musical chairs. Which restaurant is good for people who do not eat meat? Yani ет жемейтін адамдар үшін қай ресторан жақсы? It's A. The Woman Tree. Which restaurant employs staff trained in Europe? It's C. A Tasty of Tuscany. Which restaurant serves an all-day breakfast including sausage, bacon, and eggs? It's B. Your local cave. Яғни бізде бұл бірінші тапсырма, reading тапсырмасын жасап тастадық. Осы жерде сіздерге қандай рестораннан мындай, қайсысы осындай деп сұрап тұрады. Сіздер сол ресторанның атын атау керексіздер. Астында мына жерде ресторандардың тізімі берілген. Осы ресторандарды осы әрқайсысына сай келуі бойынша осылай сәйкестендіресіздер. Ал енді келесі тапсырма бізде speaking тапсырмасы. Speaking. Task 2. Discuss the questions in a class. Teacher organizes a quick seminar which helps him or her to
access learners while they are speaking on the topic food and drink. Learners sit in a circle and answer the question using their speech, some formal and informal expressions to present locally connected information to their classmates. Learners discuss questions in a class, they share their opinions, ask questions, and comment in classmates' speech. Ал енді тапсырмаға көшейік. Тапсырмада сіздерге көптеген сұрақ беріледі. Осы сұрақтарға жауап беру керексіздер. Ең алғашқы сұрақты оқып, одан кейін аударып, сіздерге жауабын оқып, аударып берейін. Which restaurant would you choose to go and why? Осы жерде бірінші тапсырмада сіздерге көптеген ресторандардың тізімі, ресторандардың аты берілген, яғни сипаттамасы. Осы ресторандарға байланысты, осы бірінші тапсырмаға байланыса отырып, осы сұрақтарға жауап береміз. Өзіңіз таңдайсыз, кез келген сізге ұнаған, оқыған ресторандардың ішінен қайсысы ұнады сізге, соны таңдайсыз және жазасыз. Мен chocolate box ресторан таңдадым. I would like to go to the chocolate box restaurant because I extremely like to eat sweets, especially chocolate. And when I eat sweets, I feel happy and relaxed. Ал енді келесі. Екіншісі. Second, have you ever tried foreign foods? Describe your experience. Yes, I had tried Korean food. It was very tasty but sticky. The meal contained a lot of seafood, so it made me It made me feel full for several hours. Feel bored. Ja, мен корейский кухня дейді ғой, сондай кореялық тағамдарды байқап көргенмін. Олар өте тәтті, бірақ бір өзгеше дәмі бар. Оларда ешқандай артық заттар жоқ, яғни олардың барлығы теңіз өнімдерінен құралады. Third, do you ever go on diets? Do you think diets work? Is dieting dangerous in your opinion? Сенен сұрап тұр, сіз өміріңізде диетаға отырып көресіз бе? Және де диета шын мәнінде жұмыс жасай ма? Диетаның дұрыс па, әлде дұрыс емес па, сіздің ойыңыз қалай осыған деп сұрап тұр. Мен жауап бересіз. Yes, I have gone diet for 2 months. I stayed away from junk food and sweets. As a result of it, I have lost 8 kilos. яғни 8 килограмм тастадым. That's why I believe diets work and it's not dangerous. Instead, it makes us healthier and fit. Айтып тұрғанымызда, мен диетаға 2 ай бойы отырғанмын. Бұл диетада мен фастфудтардан бас тартқаным және де тәттілерден. Осы бас тартқанымның арқасында 8 килограмм тастап арықтадым. Және де шын мәнінде диета жұмыс жасайды және де диетаның ешқандай қаупі жоқ. Керісінше біздің денсаулығымызды одан да жақсырақ ете түседі. Енді төртіншісі. Do you think that we eat better now than we did in the past? Explain your answer. Қалай ойлайсыз? Біз дәл қазір бұрынғы заманға қарағанда жақсы тамақтанамыз ба? Және де өзіңіздің жауабыңызды толығымен түсіндіріңіз деп тұр. Do you think that we eat better now than we did in the past? Explain your answer. In my opinion, the foods we eat now are not as healthy and natural as they used to be in the past. For example, nowadays there are many factories which are polluting the air and the water, and the situation affects plants, soils. Moreover, many farmers use chemicals to produce more harvest. Yeah. Шын мәнінде менің ойымша, дәл қазір жеп жатқан тағамдарымыз бұрынғы уақытқа қарағанда өте пайдалы деп айта алмаймын. Өйткені дәл қазіргі уақытта көптеген фермерлердің өзі әртүрлі химикалық қосылыстарды қолданады. Сонымен қатар дәл қазіргі біздің қоршаған ортаның өзін біз дұрыстап сақтай алмағандықтан көптеген ластану жағдайлар болып жатыр. Оның барлығы біздің жеп жатқан тамағымызға да әсер етеді. Ал ендеше 5-ші сұраққа жауап берейік. Do you agree with genetically modifying the food we eat? What are the advantages of genetically
modified food. What are the disadvantages? So, I eat genetically modified food. It has many advantages for health. GMO food are usually cheaper and have many nutrients. One disadvantage that is that it may cause an allergic reaction in some people. кейбір адамдарға аллергиялық реакциялар беруі мүмкін деп тұр. Енді алтыншы сұрақ. Do you think the following sayings are true? Why not? An apple a day keeps the doctor away. Carrots help you see in the dark. яғни пайда сіз осы жазылып тұрған ұсыныстармен келісесіз бе дейді. Неге және де неге келіспейсіз? Келіспейсіз барлық себебіне жазасыз. Yes, I agree with them because these vegetables contain vitamins and minerals that improve our health. Иә, мен келісемін, өйткені бұл көкөніс өнімдері біздің минералдық жағдайымызды жоғарылатады, витаминдерімізді де көбейтеді, жалпы біздің денсаулығымызды жақсартады. Осымен біздің БЖБ-мыз аяқталды. БЖБ тапсырмаларымыз, мен осы жерде speaking тапсырмасының барлық сұрақтарына жауап бердім. Және де мінекей reading тапсырмасында осы сәйкестендіру тапсырмасына жауап бердім. Барлығын түсіндірдім, айттым. Міндетті түрде осы шағын мәтіндерді оқып алыңыздар. Осымен біздің бүгінгі видеомыз тамам. Келесі видео кездескенше арнаға тіркеліп, қоңырау белгісін басып қойыңыздар, өйткені алдағы уақытта осындай пайдалы ақпараттар, пайдалы видеолар өте көп болады. Барлықтарыңызға рахмет. Міндетті түрде осы видеоны өздеріңіздің туыстарыңызбен немесе достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар, өйткені барлық адам жақсы баға алуға лайықты. Қош сау болыңыздар. Всем пока.